Қарағанды облысындағы қайғылы оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғалды. Шахтинск қаласындағы қазақстандық кеншіндегі жарылыстан 3 кенші қаза тапты. Жалпы апат барысында шахтада 129 жұмысшы болған. Оларды құтқару түске дейін жалғасты. Қазақстандық кенішіндегі жарылыс 614 метр тереңдікте болған. Қазір кеніш жұмысы уақытша тоқтатылды. Құтқару жұмыстары түске дейін жалғасты. Болжам бойынша метан газының атылуы 1000 метрге дейін жеткен. Апат кезінде кеніштегі газ нормасы 70%-ді құраған. Жарылыс салдарынан үңгішілер бригадасы 34 жасар Рустам Ахметжанов, 37 жасар Валерий Руденко мен 31 жасар Максим Шибанов ажал құшты. Сонымен қоса метан газына уланған деген дерегімен тағы 3 жұмысшы ауруханаға жеткізілді. Облыстық медицина орталығына жатқан адам жағдайлар орташа дәрежеде деп айтуға болады. Қазіргі уақытта бүкіл медициналық қызмет көрсетіліп жатыр. АрселорМиттал Теміртау компаниясы марқұмдарды жерлеу рәсіміне көмектесетіндерін айтты. Ұжымдық келісім шарт бойынша олардың отбасыларына да жәрдемақы төленеді. Қаза болған кеншілердің отбасына барлық көмектерімен төлемақылар толық төленеді. Қайғыға ортақпыз, сондықтан бізде материалдық және моралдық қолдау міндетті түрде көрсетіледі. Арнайы комиссия болса, алдағы 10 күнде апаттың нақты себебін анықтау тиіс. Осыған байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 156 бабының 4 тармағы бойынша іс қозғалды. Құқықтық қорғау органдарының қызметкерлері шахтадағы еңбек қауіпсіздігінің сақталуы жөніндегі сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастап кетті. Жалпы соңғы 15 жылда Қарағанды облысындағы кен орындарында болған апаттардан 100-ден астам адам қайтыс болған. Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Асет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24.